Ассалаумағалейкум, құрметті ауыл шаруашылығы YouTube арнасының көрермендері. Сіздермен Ауыз Агро компаниясының директоры және ауыл шаруашылығы YouTube арнасының негізін қалаушы мен Спабегернар Маратбекұлы. Құрметті қандастар, бүгінгі видеоны соңына дейін көріңіздер. Өткен бүгінгі видеода мен сіздермен шылаушын шаруашылығына байланысты өте пайдалы ақпараттарды бөлісетін боламын иншалла. Мына жерде біз жаңа көңдерді дайындап жатырмыз. Бұл көңдердің енді алдында көңнен айырмашылығы бар. Бұл алдында айтқанымыздай бордақыдан шыққан жылқының көңдері болатын. Ал мына жерде біздің дайындап жатқанымыз бұл кәдімгі ірі қара малдың, яғни сиырдың көңі болып табылады. Осы сиырдың көңіне біз мына жақта біреуіне жіберіп көрдік. Аллаға шүкір, қазір шылаушындарымыз өздерін жақсы сезініп, жақсы жүр. Демек, шынында да жылқының әсіресе бордақыда жатқан көңі өте нашарлау болады екен. Яғни ода шылаушындар өздерін жақсы сезіне алмайды. Бұл жерде де негізі шылаушындарымыз бар, бірақ мына жақтағы грядкіде өкінішке орай шылаушындарымызды біз таппадық. Сондықтан осы жаңа көң әкелдік, сиырдың көңі. Енді алла бұйыртса осыны салып, осының ішіне енді көріп жатырмыз. Қазір сіздерге көрсетейін. Мына жерде біздің шылаушындарымыз жүр. Қазір негізі астында бұлар қатты көп емес. Міне өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай мына жерде міне шылаушындарымыз жүр. Қатты көп емес. Өйткені біз аз-аздан салып жатырмыз бұған. Міне мына жерде де жүр шылаушындарымыз. Өздеріңіз көріп тұрған болсаңыздар міне. Жалпы жылқының көңіне қарағанда шылаушындар жүр ең бастысы. Міне мына жақтарды да көрейік. Міне қарап тұрсаңыздар, мына жерде шылаушындарымыз жүр міне. Органикалық тыңайтқыш биогумусты өндіріп жатыр бұлар. Демек, құрметті достар, құрметті қандастар, құрметті болашақ верный фермерлер, жылқының көңіне абайлап жіберу керек екен, әйтпесе қиын болып қалады екен. Шылаушындарыңызды өлтіріп алуларыңыз әбден мүмкін, құрметті достар. Осы бір қателіктен кейін біз сабақ алдық. Енді жылқының көңін мүмкіндігінше жібермейміз деп шештік. Мүмкіндігінше жылқының көңіне жібермейміз. Тек сиырдың көңіне, егер қойдікі жатса, қойдікіне де жібереміз алла бұйыртса. Жылқының көңіне негізі кәдімгі қарапайым үйде бір жылқы, екі жылқы ұстасаңыздар, оның астынан шыққан, тапталмаған күйінде әкеп тастасаңыздар болады. Ол ешқандай зиян болмайды. Өткені бізде мына жақтағы грядкімізде, міне мына жақтағы грядкіміз болды ғой. Бұл жерде де жылқының көңі болған тұғын. Осы көктемдегі видеоларымыз қарасаңыздар, осы жерде де жылқының көңі болған тұғын. Сол кезде жақсы өңдеп, шылаушындарымыз биогумус өндіріп берді бізге. Бірақ ол өзіміздің үйдегі жылқыдан шыққан болатын. Яғни үйде бір тайымыз бар еді, содан шыққан көң. Ал мынаны біз бордақы көрші ағаларымыздан алдық, бірақ өкінішке орай ол жақсы болмады. Сондықтан келесі жолы бұндай бордақының жылқының көңіне салмаймыз. Енді шылаушын жайлы өте керемет ақпарат бере кетейін сіздерге. Жалпы шылаушын шаруашылығында негізінен сату барысында квадрат метрмен сату деген нәрсе қазір өте көп қолға алынып жатыр. Бізде алла бұйыртса соған өтсек па деген ниетіміз бар. Ол бойынша, яғни шылаушынды штукпен емес квадрат метрмен сатады. Бірақ біз әзірге оған өткен жоқпыз. Әзірге шылаушындар штукта сатылып жатыр. Сондықтан штукпен алып қалуға үлгеріңіздер алла бұйыртса. Санап сатып жатырмыз. Ал квадрат метрмен сатқан кезде, ол кезде тек қана өлшемде квадрат метрмен жүреді. Енді ол квадрат метрмен сатқаннан бұрын қалай жалпы оны көбейтеміз деген мәселеге келетін болсақ. Мысалы қарасаңыздар, мына жердегі мына грядка көріп тұрғандарыңыздай, мына басына дейін шамамен бір 5 метрдей болады, 4-5 метрдей болады. Мына басынан мына жаққа дейін. Және мына жаны да шамамен сондай болады. Енді мысалы қарайтын болсақ, мына жерді егер 5-ке 5 болса, мына жағы 5 метр, мына жағы 5 метр болса, онда ол жалпы 225 квадрат метр болады ғой. 5-ті 5-ке көбейткенде, яғни 25 квадрат метр болады. Осы 25 квадрат метрді біз 10 есе үлкен көңге тастаймыз. Яғни 10 есе үлкен көң деген ол 250 квадрат метр.
жарайды 250 квадрат метрге болмаса да бір 200 квадрат метрге тастау керек. Сонда ол 10 есеге дейін көбейіп, көңнің ішінде былайша айтқанда шылаушындар туып, өздері жұмыртқасын тастап, және содан коконнан жаңа жас шылаушындар өсіп шығады. Енді бізде мына жердің көлемі қарап тұрған болсаңыздар, өзі 2 соттықтай жер. Осы 2 соттықта, бір соттықта 100 квадрат метр болса, екінші соттықта тағы 100 квадрат метр, сонда екеуі қосылып 200 квадрат метр былайша айтқанда шылаушын жер болады. Яғни сол 200 квадрат метр көңге біз шылаушындарды не істеуіміз керек, жіберуіміз қажет. Сондықтан шылаушын шаруашылығы бұл өте берекелі іс, құрметті қандастар. Ең бастысы біліммен жаңағы мен айтқан қателіктерді қайталамай жасасаңыздар, Алла бұйыртса, ол кезде бұл іс өте табысты кәсіпке айналады. Яғни бірге 10 береді деген сөз ғой бұл. Мысалы 1 квадрат метр шылаушын алсаңыздар, оны 10 квадрат метрге жасайсыздар, одан кейін оны тағы да 100 квадрат метрге, сосын 1000 квадрат метрге, яғни 10 еселеп өседі. Сонда сіздердің салған ақшаларыңыз сіздерге еселеп қайтады. Мысалы 1000 теңге жасаңыз, ол сізге 100 000 теңгелеп қайтады, 100 000 теңге жасаңыз, миллиондап, 10 миллиондап қайтатын болады, Алла бұйыртса. Бұл ешқандай иллюзия емес, бұның бәрі факт, бұның бәрі дәлелденген нәрселер. Бізде Верми фермер қауымдастығы деген WhatsApp-та чат бар. Сол чатта ағаларымыз миллиондап шылаушындарды сатып жатыр. Және бізден шылаушын алатын болсаңыздар, Алла бұйыртса, сол чатқа сіздерді тегін қосамыз. Және сол чатта сіздер, Алла бұйыртса, өздеріңіздің сол саладағы тәжірибелі ағаларыңызбен білім алмасып, солардан үйренетін боласыздар. Яғни қалай миллиондап шылаушындарды сату керек, қалай миллионер болу керектің құпиясын білетін боласыздар, Алла бұйыртса. Және сонымен қатар біздің құнарсызданып бара жатқан, тозып бара жатқан қазақтың жерлерін қайта қалпына келтіру үшін де осы шылаушын шаруашылығын дамытудың орасан зор маңызы бар. Сонымен қатар алдыңғы бір видеолардың бірінде жалпы мен сіздерге айтқан болатын, осы шылаушынды медицинада да қолданады екен. Яғни ол деген сөз медицинада осы шылаушынды шикізат ретінде қолданып, оны фармацевтикалық дәрі-дәрмек жасауға пайдаланады екен. Әсіресе ол Қытайда, Жапонияда, Оңтүстік Корея, сол сияқты Вьетнам мемлекеттерінде, яғни Шығыс Азияның елдерінде қатты дамыған екен. Осы саланы дамыту үшін мен мықты бір медицина маманын, әсіресе фармацевтикадағы мықты бір тәжірибелі ғалымды іздеп жүрмін. Егер сондай сол іспен айналысатын, жалпы дәрі өндіретін жерде істейтін, фарм заводтарда істейтін туыстарыңыз, таныстарыңыз, жалпы білетін адамдарыңыз болса, маған 747 123 1868 нөміріне шығып айтсаңыздар, немесе WhatsApp-тан жазып жіберсеңіздер сол адамды. Мен сол кісімен хабарласып сөйлесіп, ғалымдармен бірге осы бағытта жұмыс жасау керек. Өйткені бұл вермикультивация саласындағы ең басты мәселелердің бірі шылаушын, Аллаға шүкір, өте көп көбейеді. Және бұл жерде мынадай нәрсе туындайды. Мысалы 1 миллиард сіздің шылаушыныңыз болатын болса, сол 1 миллиард шылаушын сізге шамамен 100 000 тоннадай биогумус өндіреді. Яғни шылаушынның саны биогумустан әлде қайда көп жүреді. Ол деген сөз, сіз мысалы тек биогумус сатамын дейтін болсаңыз, ол кезде сіз биогумусты шылаушындардан елеп үлгере алмай қаласыз да. Яғни шылаушынның саны әлде қайда көбірек жүреді биогумустан. 10 есе көп жүретін болып тұр ғой. Мысалы сізде 100 000 шылаушын болса, сіз шамамен бір енді 10 қапқа биогумус аласыз. Яғни 10 есе аз жүреді, былайша айтқанда, санына шаққан кезде. Сондықтан шылаушынды не істеу керек? Шылаушынды жиі басын азайтып отыру керек. Бұны қазір бізде серіктес ағаларымызда сондай жағдай. Яғни оларда шылаушынның саны өте көп, миллиондап асып кеткен. Енді қанша 60 миллиондай шылаушыны бар ағаларымыз бар. Сол ағаларымыз қазір шылаушынды сатып үлгермей жатыр, былайша айтқанда. Міне сол шылаушындар көбейіп кеткен кезде сол шылаушындарды сатып үлгеру үшін бізге не керек? Бізге міндетті түрде нарық керек. Және сол нарықты бизнесті былайша айтқанда сбыт дейді ғой. Сол сбыт продукцияны өткізу үшін бізге нақты нарық керек. Ондай нарық тек қана осы шетелдегі фарм заводтар болады, фарм компаниялар болады. Яғни шылаушынды алып бізден соны өңдеп дәрі-дәрмек жасайтын болса, онда біз шылаушынды тұрақты түрде басқа жерге өткізіп тұратын боламыз, Алла бұйыртса. Әсіресе экспорт болатын болса, оның бағасы тағы да қымбат болады. Міне мына жердегі біздің жүрген шылаушын достарымыз, біздің жұмысшылар десек те болады бұларды. Міне өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, біздің жұмысшылар осы жерде жүр. Міне жарықтан қашып жатыр қазір. Көріп тұрсыздар ғой. Осыларды біз міне Алла бұйыртса сатуымыз керек. Бірақ сату үшін бұған бізде қазір нарық жоқ. Тек қана осы айналсамыз деген өздеріңіз сияқты қандастар ғана
шылаушынды алып жатыр. Сондықтан тек қана осы шылаушынмен айналсам деген адамдарға ғана емес, біз жалпы шылаушынды дайын кәдімгі шикізат өнім ретінде үлкен нарықтарға шығарғымыз келеді. Сол үшін жаңағыдай мықты маман керек. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейді ғой. Сондықтан құрметті қандастар, жаңағыдай таныстарыңыз болса, фарм заводтарда істейтін, дәрі өндіретін жерлерде істейтін таныстарыңыз болса, маған айтсаңыздар, нұр үстіне нұр болатын еді, Алла бұйыртса. Сонда біз биогумусты да сатамыз, яғни жер өңдейтін егіншілерге, диқандарға, және шылаушынды медицина саласына сатамыз. Яғни Қазақстандағы ең проблемасы көп салалар осы ауыл шаруашылығы саласымен дамымай жатқан бізде. Білім саласы болса, осы екі саланы көтеретін осы калифорниялық қызыл шылаушындар. Өткені медицина саласында ең қажетті деген дәрі-дәрмектер болса, соны өндіруге қажетті шикізат осы шылаушындар болып табылады. Ал ауыл шаруашылығында ең басты ресурс ол не? Ол әрине жер. Ал жері тыңайтатын шылаушындардың асқазанынан өтіп шыққан органикалық теңдесі жоқтың айтқыш биогумус болып табылады. Сондықтан осы екі саланы дамыту үшін менің өзімнің түсініп тұрғаным қазір осы шылаушындар болып тұр. Сондықтан осы шылаушындарды Алла бұйыртса өсірейік, сатып алайық, көбейтейік, Алла бұйыртса иншалла. Және осыны жаңа ғалымдармен бірлесе отырып жаңа нарықтарға Алла бұйыртса жол табайық, құрметті қандастар. Сонымен осындай, бүгін мен сіздерге осы жұмыстардың барысын көрсеттім. Осы мына жерлердің бәріне енді жаңа көң тастап, Алла бұйыртса жаңа жердегі шылаушындарды тастаймыз. Сонымен қатар осы шылаушындарды Алла бұйыртса біз сатып жатырмыз. Алыңыздар, көбейтіңіздер. Егер Қытайдың нарығына, Қытайда енді миллиардтаған адам бар, ол миллиардтаған адамның бәрін ауырады әрине, соларға дәрі-дәрмек керек. Сол миллиардтаған адамның дәрі-дәрмегін өндіретін миллиондаған зауыттар бар ол жақта, сөзсіз, яғни дәрі өндіретін. Сол миллиондаған зауыттарға біз шыға алсақ нарыққа, біз миллиондаған, миллиардтаған, триллиондаған шылаушындарды өндіріп, көбейтіп, Қазақстан жеріне жасап, соны Қытайға осы шылаушындарды медицина нарығына шикізат ретінде шығараламыз. Біз осы уақытқа шейін мұнайды, табиғи газды, жалпы жерасты байлықтарын, мысты, мырышты сатып келдік қой, яғни шикізат ретінде. Ешқайсысын өзіміз өңдеген жоқпыз. Соны шетелге саттық, шетелде өңдеп, Европада, Америкада сөйтіп қайттан әкеліп бізге бензин қылып сатты оны. Бізде өзімізде Қазақстанда бір-ақ завод бар, өзі мұнайды өңдейтін. Сол сияқты бізде де Шымкентте де мысалы бір-ақ дәрі өңдейтін завод бар. Енді біз осыған дейін қазақ халқы, Қазақстан мемлекеті жалпы осы мұнайды, бағалы жаңағы жерасты қазбаларын өткізіп келген болсақ, бірақ олардың бәрі өкінішке орай сарқылады ғой. Мұнайда таусылады бір күні, жаңағы қазба байлықтары таусылады, ал шылаушын бұл таусылмайды. Неге? Өйткені бұл тірі организм, яғни тірі организмді асырасақ, көбейтсек, иншалла кәдімгі мал сияқты бұл көбейе береді. Және оны біз жаңа нарықтарға шығаратын болсақ, иншалла Қазақстанның экономикасы сөзсіз дамиды. Сондықтан құрметті қандастар, жаңағы менің өтінішімді ескерсеңіздер екен, және видео ұнаған болса видеоға лайк басыңыздар, астына пікір қалдырыңыздар, және ең бастысы видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер, және шылаушын сатып алыңыздар. Алла бұйыртса Қазақстанның медицина саласын, денсаулық сақтау саласын және ауыл шаруашылығы саласын бірге дамытайық. Сіздермен бірге болған Сабек Маратбекұлы. Келесі видеода кездескенше достар, ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.